Діни ахуал бүгінгі таңда тұрақты деп айтуға бізде толық негіз бар. Оның бірінші себебі, мен ойымша, бізде ресми қызмет атқаратын діни бірлестіктерге жасалған қолайлы жағдайлармен түсіндіруге болады. Жалпы елімізде 18 конфессия бар болса, оның 11-і бізде Жамбыл облысында бар. Демек, облысымыз бізде көп конфессионалды, көп ұлтты. Аналитикалық интернет-карталармен жұмыс істейміз. Мысалы, статистиканы айтып кетсем, 7000-нан астам біз азаматтарды осы күдікті сайттардан, партиялардан шығардық. Негізі бұл үлкен көрсеткіш. Облысымыз транзиттік аймақ болғандықтан және Қырғызстан мемлекетімен шекаралас болуы және этникалық топтардың шоғырлануы әлбетте діни жағдайға өзінің әсерін тигізеді. Бізде діни экстремистік ұйым болып табылған таблиғи жамағат көршілес елде әлі күнге дейін олар ашық қызмет атқаруда. Масаншы, Сартөбе, Ауқатты елді мекендерде дүнген ұлт шоғырланған. Өздеріңізге мәлім, 20-шы жылы ақпан айында болған жаппай тәртіпсіздік орын алуы бәрімізге үлкен сабақ болды. Сол жылдан бері біз әкімдіктің тарапынан уникальный жоба деп айтуға болады. Бейбітшілік пен келісім жобасы жүзеге асырылды. Рухани құндылықтар керуені жобасын іске асырудамыз. Басты мақсат ұлттық құндылықтарды дәріптеуді басты назарға алып, діни экстремизм мен терроризмнің кез келген көріністерін алдын алу, түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз.